Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Әдеттегідей маңызды мәселе тікелей эфирін бастаймыз. Ерте тұрған еркектің ырысы артық, ерте тұрған әйелдің бір ісі артық демекші, ерте тұрған адамға берекет есіктері ашылады екен. Бағзы заманнан бабалар болмысына сіңген осына өнегені бүгінгі жас ұрпақтың бойына қалай сіңдіреміз? Ерте тұрған адам неден ұтады? Ерте тұрмаған адам неден ұтылады? Мінекей құрметті телекөрермендер, бүгінгі хабарымызда осы сауалдарға жауап іздейтін боламыз. Сонымен бүгінгі тақырыбымыз таңғы уақыт берекенің бастауы деп аталады. Ал студияға шақырылған қонақтар дінтанушы магистр Бекболат Бердімұратұлы және кәсіпкер ағамыз Ерген Қажымханұлы. Студияға қош келдіңіздер. Ассалаумалейкум. Бекболат, алғашқы сұрақ өзіңізге. Таңғы уақыттың берекеті деп жатырмыз. Осы тақырыпқа кірмес бұрын берекет деген сөзге береке деген сөзге бір анықтама беріп алсақ. Енді береке деген сөз жалпы араб тіліндегі барака, барака юбарику деген етістіктен туындаған сөз. Бұның мағынасы ұлғаю, көбею деген мағыналарды білдірсе, яғни таңғы уақыттың берекесі дегеніміз, яғни таңғы уақыттың жақсылығының көбеюі. Таңғы уақыттағы ең жақсы нәрселердің, көркем нәрселердің мол болуын үміт ету деген сөз. Мағына сол. Сонда Алла Тағала сізге береке берсін десе, сол жағы сіздің не нәрсеңізге қатысты айтылады, сол нәрсеңіз ұлғая берсін, жақсылығы көбейе берсін, жаңа пайдасы одан сайын зор бола берсін деген мағынада қолданылады. Баянды болсын, тұрақты баянды, болсын, тұрақты болсын деген мағынада. Жалпы береке деген енді ұғымның ішінде көп нәрсе келеді ғой. Мына баяғыда біздің Алматыда береке деген үлкен гастроном болған. Соның алдында бір апамыз тұрса, басқа ұлттың бір апасы келіп сұрайды екен. Осы береке, берекенің жаңағы аудармасы қандай деп. Сонда апамыз ойланып тұрып айтады, оның аудармасы жоқ деп. Неге десе, өйткені сендерде береке жоқ деп айтады дейді. Сондықтан қазақ баяғыдан берекенің ішіне көп нәрсе кіргізген. Көп нәрсе сыйдырған. Көп нәрсені кіргізген. Жақсы, осы таңғы уақыт деп жатырмыз ғой. Таңғы уақытқа қай уақыт жатады? Бұл күн шыққанға дейінгі аралық па, әлде күн шыққаннан кейінгі аралық па? Жалпы негізі таң деген сөз, бізде енді бір ауызбен таң деп айтамыз ғой. Мына араб тілінде таң деген сөздің бірнеше атаулары бар. Бірінші әл-фәджр деп атауы бар. Әл-фәджр дегені бұл жаңа таңның, таң намазының уақыты. Яғни жаңағы алғашқы жаңа шапақтан кейін бірінші алдамшы шапақ шығады, одан кейін шынайы шапақ шығады дейді жаңа. Жайылып, сол шапақтан бастап шыққан уақыты фәжір дейді. Осын таңғы уақыт дейді. Таң намазының уақыты осы кезде кіреді. Осы уақыттан басталады таң намазының уақыты. Таңғы уақыт. Одан кейін жаңа содан кейін күн шыққаннан кейін жаңа тұлу дейді. Түннің күннің шығуы бұл бөлек уақыт. Таңғы уақыт. Одан кейін жаңағы күн сәл көтерілген дұха уақыты. Бұның бәрі таңғы уақыттар. Осының бәрі таңғы уақытына кіреді. Осының бәрін бір ауызбен арабтар букур дейді. Сондықтан пайғамбарымыздың саусын бір сөзі бар. Бурикали уммати фи букуриха дейді. Менің үмметіме осы таңғы уақыттарында береке берілген дейді. Сондықтан мына бір риуаятты қарасақ болады. Мысалы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам таң намазын оқығаннан кейін таң намазына ертерек барған деген риуаяттар бар. Ертерек барған, тезірек баруға тырысқан. Сосын Аллаға құлшылық етіп жаңағы зікірін айтып намаздан кейін мешіттен шығуға тырыспаған. Керісінше жаңағы күннің шыққанын күтіп Алланы зікір етіп отырған деген риуаяттар. Яғни сол уақыттарда берекет жаңағы жер бетіне Алланың рызылығы берекеті жаңағы жайылатын уақыт болғандықтан осы уақыттың барлығы таңғы уақыт деп аталады. Ерген, сізді әңгімеге тартсақ, бүгінде үлкен кәсіптің басын домалатып отырсыз. Осы кәсібіңіздің өрлеуіне де таңғы уақытқа деген қарым қатынасыңыздың дұрыстығы әсер еткен шығар. Енді Марина, біздің енді кәсіпкер болмай тұрып, бұл бала кезімізден мынау әкешеміздің берген тәлім тәрбиесі ғой. Мысалға бізде марқұм әкеміз таң атпай тұрғызады. Өйткені қандай істі де ең таңертеңнен тұрып, мысалға адамның бір сергек болуына, содан кейін таңғы ас ішуіне бәріне уақыт болса, адам күні бойы уақытын жақсы өткізеді. Мысалға сіз жұмысқа барар кезде де қазір біздің Алматыны алсаңыз, мысалы Алматыда кептеліс деген өте қиын. Сіз сағат 7-те шықсаңыз, 15 минутта барасыз. 7:30-да шықсаңыз, жарты сағат жүресіз. Сөйтіп кете береді. 8-де шыққан адам мысалға сол 15 минутта жүретін жерде 40 минутта уақытта жүреді. Сондықтан мына кәсіпте жүрген азаматтардың көбісі бұл уақыт өте қатты
бағалайды. Мен өз басым мысалы уақытымды өте қатты бағалаймын. Таңертең ерте тұрамын. Оған жаңағы екінші сол таңертең ерте тұрып, таң намаз уақытында бәрін дұрыс оқып, дұрыс жасап, соң кейін жаңа айттым ғой, мысалға дайындалып, кәдімгідей бір жоспар құрып, одан кейін жұмысқа келген кезде де бір таңғы уақыт ол өзі бір шынымен берекетті уақыт. Таң уақытында сіз отырып күні бойы жасайтын жоспарыңыздың бәрін жасап, түгел тізімін бәрін қарап, қайда баратыныңызды, не жасайтыныңыздың бәрін асықпай жасайсыз. Ал егер де сіз сәл кешігіп қалып, біздің мына тойдан кейін бір сәл ұйқыңыз қанбай келіп қалсаңыз, болды, ол уже абыр сабыр басталады. Қазіргі біздің қоғамдағы ең бір үлкен мәселе бұл уақыттың жетпеуі. Қандай адамды қазір қарасаңыз, кішкентай баладан қай адамды алсақ та, қай адамды алсаңыз да, тіпті пенсияға шығам, мен пенсияда демалам деген адамдарды қарасаңыз да, уақыт жоқ, уақыт жетпейді. Адамдардың бір бірімен қарым қатынасқа уақыттары жоқ, туыстарға уақыты жоқ. Қазір бұл бүйтіп қарасаңыз, оның бәрі бала тәрбиесіне уақыт кейде тапшы болып жатады дейсіз ғой. Бір нәрседен бір осының бәрін таң ертең ерте тұрсақ реттеуге болады дейсіз ғой сіздің. Әрине, әлбетте. Оны қандай адам болсын, алып бір 10 күннің арасында бәрін тексеріп сөйтіп өзін былай жүйеге салып көруге болады. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бір күні екінші күніне ұқсаған мұсылман ұтылса дейді. Енді осы бір күніміз екінші күніне ұқсамау үшін де біз таңертең ерте тұрып жоспарлауымыз керек деп отыр ғой. Сіз де бір пікір қоссаңыз. Мен ағамыз айтып кетті ғой, таңертең жалпы негізі адам баласы таңертең ертерек тұрса ол жаңағы сергек болады. Адам сергек болғаннан кейін оның ойлау қабілеті де сергек болады. Сосын кейін жаңағы әр нәрсені баппен ойланатын болады. Сол үшін жаңағы мына адам баласы ерте тұрғаннан кейін ұйқысы азаяды деген сөз. Яғни демек ол ерте жатып ерте тұрса оның жаңағы кейбір адамдар болады, мысалы ұйқым қанғанша жата тұрайын деп, мысалы түске қарай жаңағы жақындатып 11-лерге қарай ұйықтайтын адамдар болады. Ол адам баласы жалпы негізі көп ұйықтаған сайын денесі ауырлайды, оның ойлау қабілеті де ауыр болады, ойлау қабілеті де дұрыс істемейтін болады. Адам баласы сергек болса жаңағы ұйқыға аз ұйықтаса денесі жеңіл болады және миы да сергек болады. Миы сергек болғаннан кейін жаңағыдай әр нәрсені дұрыс ойлануға, дұрыс жаңа баппен қарауға, асықпай әр нәрсені жаңағы жүйелеуге өз өзіне үлкен мүмкіндік жасайды. Сондай ақ мысалы білім алатын адамдар да, мысалы білім алып жүрген, мысалы тәлім алып жүрген адамдарға да біз сондай өсиет кеңес береміз. Кейде айтып жатады, біз үлгермей жатамыз деп. Сіз кешкісін жаңағы түнгі бірге дейін отырады жаттап, сіз түнгі бірде жаңағы бір сағат екі сағатта жаттаған нәрсеңізді таңертең ертерек тұрып жаңағы тұрсаңыз, оны 15 минутта жаттап аласыз. Сіз бір сағатты жаңағы жоғалтқан уақытыңызды ана жерден ұтып аласыз таңертең. Сіңімді болады ғой. Сіңімді болады. Сол үшін ертерек тұрудың пайдасы, адам демалады, бүкіл миы, бүкіл жаңа дене клеткаларының бәрі демалады. Сол кезде ол әр кез келген мағлұматты қабылдауға және бір шешім қабылдауға адамына медицина дәлелдеп отыр. Адам таңертең тұрған кезде бүкіл жаңағы мына сабырлық дейміз ғой, жаңағы қазір бізде жетіспейтін қоғамдағы жаңағы байсалдылық деген нәрсе осы таңғы уақытта адамның бойында толып тұрады, қалыптастырады. Өте жақсы. Енді ереке, мәселен жаңағы қазақта да бар ғой, таңғы нәсіп тәңірден дейді. Бұл осы таңғы уақыттың берекетін біліп тұрып айтқан ғой бабаларымыз. Енді қарасаңыз, кейде мысалы екі кісі жанжалдасып қалатын болса, бір үкім шығармас бұрын таңертеңге дейін күтейік, сабыр сақтайық, таңертең мынау таза миымен келіп бір ортақ келісім керек деген сияқты нәрсе бар. Орысшада да мысалы утро вечера мудренее деген сөз бар, оның бәрі ата бабаларымыздың осы несін айтып отырсыз. Енді оның бәрі мысалға мен өз басым былай түсінемін да, мына мысалға біздің осы кең байтақ жер, осы біздің жаңағы бүткіл еліміздің тәуелсіздік бәрі сол бір жаңағы аталарымыздың таң уақытта бір ұйықтамай жылап тұрып осы жаңағы құдайдан тілеп жүрген нәрсе. Енді екінші үлкен алып кететін мәселе айттым ғой, мына мысалға бұрынғы осы сәл кішкене ертерек қарасаңыз, біз енді оны көрдік мысалға. Қандай жағдай болса да, мысалға біздің өзіміздің әке шешелеріміз қандай жағдай болса да, мысалға бір семьяда кем дегенде 6 баладан, 8 баладан, 10 баладан тәрбиелеп жүр. Сол таңертеңмен тұрады, бәрі рет-ретімен мектепке кететіндер мектепке кетеді, жаңағы балабақшаға баратындар балабақшаға барады, жұмысқа кететіндер жұмысқа, бәрі рет-ретімен жасалып отыратын. Қазір 2-3 баланың өзінде мысалға айғай шу болады ғой, үлгере алмайды. Сондықтан біздің шынымен бүйтіп қарасаңыз, мынау бабаларымыз бұның бәрін жаңағы кәдімгідей бағалаған, бұны жаңағы кәдімгідей не еткен. Мысалы абай атамыздың айтқан нәрсесі бар ғой, күллі адамзат үш нәрседен қор болады деген. Үш нәрседен. Соның біріншісі надандық,
екіншісі еріншектік, үшіншісі залымдық деп айтқан. Бірақ сол еріншектіктің басы таңертең басталады. Таңертеңнен басталады. Таңертең сіз мен ұйықтап жата тұрайын, 15 минут ұйықтай тұрайын, мен ұйқымды қандырып алайын десеңіз, ол адамның ұйқысы қанбайды ешқашан. Сіз 20 сағат ұйықтасаңыз да ұйқыңыз қанбайды. Қайта сіз жаңағы 8 сағаттан артық ұйықтасаңыз, жаңа ұстазымыз айтып кеткенде, ол адамның денесі ауырлайды, бас жаңағы ненің бар, мойның бар тоқтайды. Ол ары-қарай адам ұйықтай берсе, сол жаңағы ауырлай береді. Жақсы. Жаңа ерекең өте жақсы айтып кетті. Расында да ата-бабаларымыз таңғы уақытқа өте ықтияттылық танытқан. Бізде менің анам, менің әкем деген бағдарлама бар. Сол жердегі кейіпкерлердің қай-қайсын тыңдап отсаңыз да, менің анам ісмер болған, әкем сондай іскер болған, таңертең ерте тұратын еді. Тіпті жаңа айтып жатыр ғой, 6 бала, 7 бала, 10 баласы болса да, таңертең тұрып, сиырын сауып, көбісін пісіп, майын алдына тосатын дейді. Не деген үлгі алатын бізге тұстар бар деймін да. Алғаш хабарласқан көрермен бар екен, рұқсат болса эфирге қоссақ. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыз ба? Мен сізге бір дін танушыға сұрағым бар еді. Таңертеңгі мәселені айтып отырсыз ғой, ишрақ намазының уақытын айтыңызшы маған. Ишрақ намазы. Аха. Рахмет сұрағыңызға. Енді таңертең бізде таң намазы бар. Таң намазы оқылғаннан кейін күн шыққанға дейін ешқандай намаз оқылмайды. Оның кейін күн шығып, біраз көтерілгеннен кейін жаңағы арада бір найза, жер мен күннің арасы бір найза болатындай деген шамамен. Сондай бір аралықтан бастап, дұха деген уақыт. Кейбір адамдар оны ишрақ деп айта береді. Бұл жерде дұха намазының уақыты бар, түскі уақытқа дейін. Мысалы айтайық, қазір күн жаңағы сағат мысалы 7:30-да күн шығатын болса, немесе мысалы қазір 7:10-да шығып отыр, шығатын болса, шамамен сағат 8:00-ден бастап жаңағы сағат 12:00-ге дейін немесе 11:30-ға дейін сол жаңа ишрақ уақыты, яғни жаңа дұха уақытын намазының уақыты болып есептеледі. Жақсы. Оны оқудың өзі үлкен сауап қой негізі, дұха намазын оқу. Рахмет. Келесі сұрағымыз, енді таңғы уақыттың берекеті туралы қаншама несібесі, ризығы туралы айтып өттік. Келесі сұрақ, неге кей адамдар таңғы уақытқа немқұрайлы қарайды? Осыған қандай себептер негіз болады? Немқұрайлы қарауына? Енді немқұрайлық, ол ең бірінші адамның өзінің өміріндегі жалпы мақсатсыздығы. Әр адамда мақсат болса бір, мысалы айтайық, ертең мен мысалы мынандай бір жоспар жасадым, мысалы мынандай жерге барамын деп мақсат қойса, ол сол мақсатына жету үшін алдын ала тұратын уақытын белгілейді. Жаңағы ана оятқышын қояды деген сияқты. Сондай бір өмір сүрген адам, бір мақсатпен өмір сүрген адам өзінің уақытын жүйелейді. Уақытын жүйелеген адам әрдайым ерте тұруға дағдыланады. Немесе тағысын тағы. Ал енді жаңағы мақсатсыз болған адам, ешқандай бір жоспар жоқ адам, әйтеуір бір ұйқысым қанса болды деген сияқты бір немен жүре бергеннен кейін өмірде бір бейғамдықпен. Бейғамдық болғаннан кейін, бейғамдық деген нәрсе адамды жаңағыдай әрдайым жалқаулыққа, еріншектікке, соның бір ерте тұрмаудың себептерін бір жағымыз айтады, еріншектік деген нәрсе. Еріншектік сол кезде басталады деп. Сол бұның бәрі бейғамдық деген нәрсе. Адамның ойында бір ешқандай нәрсе ой болмағаннан, бір мақсат, бір жоспар, алға деген ұмтылыс болмаса, ол адам ақырын-ақырын сол жалқаулыққа барады. Ол жалқаулықтың түбі жаңағы сол түскеден ұйықтау, ұйқымды қандырып алайын деген нәрсе. Ешқашан сіз ұйқыңызды қандыра алмайсыз. Сіз ұйқыны тек қана жүйелей аласыз. Сізге жүйелеу міндеттелген. Ұйқыңызды жүйелеңіз, өзіңіз бағындырасыз жүйесін. Қай уақытта жатамын, қай уақытта тұрамын деген. Ал енді ұйқыға бере салсаңыз, онда нәпсі деген адамның бойында бір жаңағы адамның ішкі жаңа қалаулары бар. Сол қалау жеңіп кетсе, адам әрдайым жеңілдікке қарай ұмтыла береді. Одан кейін жаңағы ар жағында уақытты бос өткізіп алу, таңғы уақыттың берекетінен айырылып қалу деген. Мына Ибн Аббас деген, Абдулла Ибн Аббас деген сахаба айтады. Баласы мына дұха уақытына дейін ұйықтаған екен. Дұха уақытын шамамен біздің уақытпен алғанда 10 сағат, 11 сағаттан ұйықтаған ғой. Баласын тұрғызып алып ұрысқан екен. Пайғамбар, сен пайғамбардың мына бір хадисін естімеп пе едің? Бурикали умматти фи букуриха. Менің үмметіме таңғы уақытына береке берілген. Сен сол берекеден айырылып қалдың ғой дейді. Көрдіңіз бе? Сол береке, сол мынандай бізде әр адамда, әр мұсылманда осындай түсінік болу керек. Таңғы уақыттың берекетінен мен айырылып қалмайын. Сол уақытта болмағанда ұйықтамай кішкене шыдап тұрсам деген сияқты. Түстен кейін уақытта ұйықтауға болады. Медицинада дәлелденген, пайғамбарымыздың сүннетінде дәлелденген. Жаңа 5 намаздан кейін бір жарты сағат немесе жаңа бір 40 минут бір ұйықтаса, ол жаңа алдындағы қанбай тұрған ұйқысы қанбай тұрған жерлерін ана жерде толық жаңағы хақысын алып алады.
жарты сағат ұйқы бір сағат берген береді дейді ғой кезінде. Оның бәрін кәдімгі ғылыми түрде дәлелденген нәрсе ғой. Мысалы қазір көбісінің жаңағы көзі ашық көкірігі ғой, интернетке кірсе пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам айтып кеткен нәрсенің бәрі кәдімгі ғылыми түрде, медицина түрде дәлелденіп жатыр. Адам мынау таңғы уақытта тұрып былай, енді әлбетте қазір мысалға аға көрермендердің көп ойлап отырған шығар, мен ондай емес, мен осы уақытта тұрамын деп. Әлбетте тұратын, жаңағы баратын, жұмысқа асығатын адамдар көп, Құдайға шүкір. Бірақ кейінгі кезде мысалға мына біздің жастарымыз болған бір сәл мынандай бос қарап жатыр да, үйренісе алмай келе жатыр дейсіз. Үйренісе алмай келе жатыр, өйткені бұл бір жаңа айттым ғой, мысалға бір кейбір нәрседе мысалға мына бүгінгі мына сіздердің бағдарламаларыңыздың тақырыбы өте маңызды. Рахмет, Алла разы болсын. Мысалға бұл нағыз көтерілетін, бұл жаңағы айтылатын тақырып, өйткені көбісі білместіктен жасайды соны. Егер де білсе адам баласы осының берекетін білсе, таң атпай тұрып алатын еді. Сізге қойылатын сұрақ, кеш тұрудың адамның өзімен жанұясына және қоршаған ортаға тигізетін қандай зияндары бар? Енді оның зияндары кері әсері дейді ғой. Кері әсері көп. Мысалға ең бірінші кері әсер ол адамның өзіне кері әсер етеді. Мысалға денсаулығына, мына бел ауру, жаңа бас ауру деген көп қазір мысалға мына кейінгі кезде мысалға медицина тұрғысынан мысалға қарап таба алмай жатыр. Неге адамның мысалға басы былай себепсіз ауыра береді деген мәселелер бар. Одан кейін екінші мәселе мысалға бұл жұмыстың дұрыс жасалмауы. Одан кейін қазіргі мысалға таңда көп адамдар мындай бала шағасына уақыт бөле алмай жатыр. Өйткені келет, бала ұйықтап жатыр, кеш болып кетеді, кетеді жаңағы мысалға ұйықтап жатыр, или жаңағы ұйықтап қалады. Ол ұйықтап жатқан кезде баласы мысалға мектепке кетеді, сондай кәдімгідей былай тікелей қарым қатынас жоқ. Тамақ ішіп отырған кезде де мысалға анау телефон шұқылап отырады, мынау телефон шұқылап отырады, сондай. Қазір мысалға оның кері әсері былай бүйтіп қарай берген кезде өзінен бастап ортаға деген көп несі бар. Мысалға сіз жұмысқа бір рет кешігіп келдіңіз, екі рет кешігіп келдіңіз, үшінші рет сізге ешкім рахмет айтпайды, сізді босатып жібереді жұмыстан. Содан кейін айтады, вот анау болды, мынау болды, дағдарыс болды, мен жұмыссыз қалдым деп. Ал негізгі сіз егер де күнде жұмысқа уақытында келіп отырсаңыз, өзінен бастау керек дейсіз ғой жалпы әр адам. Бәрін уақытында жасап отырса мысалға, бізде жұмысқа кешікпей келетін адамдарға біз кәдімгідей былай бір немен қараймыз. Бір таңғалып таңдай қағамыз дейсіз ғой. Иә, таңғалып жаңағы ондай жаңағы қызметкердің бәрі жағдайын. Ол жұмысқа келмей қалса қайта біз оны іздейміз, бір ауырып қалды ма, бірдеңке болып қалды ма деп. Сондай нелер көп қой. Абай атамыз қамсыз қазақ қартайтқан, ақындарымыз айтады ғой, қамсыз қазақ қартайтқан ұлабайды дейді. Осы мәселе ғой. Тағы бір телефон бар екен, рұқсат болса қосайық. Сұрайын деген жаңағы таң намазы туралы, ұйқы туралы сұрақтар, жауаптар болып жатыр, жақсы мағлұматтар алып отырмыз. Сол жаңағы аз ұйықтаса медицина тұрғысында енді ол зиян дейді. Мысалға таң намазына тұрғаннан кейін мен мысалға кеш жатамын сағат 12-1, бірақ таң намазына тұрамын, одан кейін ұйқым азаяды. Мысалға 5 сағат, 4 сағат кейде ұйықтаймын. Сол дінде сол туралы қандай мәліметтер бар? Жақсы, рахмет. Тағы бір сұрақ бар екен. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз, құлағымыз сізде, тыңдап отырмыз. Иә, екінші сұрақ мүмкін болмады, бірінші сұрақ енді. Мен ұстазымыз айтып отыр, мен діни жағын емес, мына жағын айтайын. Адам мысалға мына былай өзі бағана ұстазымыз жақсы айтқан, уақытын жүйелеу керек. Біріншіден мысалға мен неге 12-де ұйықтаймын, неге 11-де ұйықтаймын, соның бәрін жүйеге келтіріп алса ешқандай жаңағы не болмайды, ауытқушылық болмайды. Ауытқушылық болмайды. Енді негізі медицинада айтып жатады ғой, адамға ары кетсе жаңағы 7 сағат, 6 сағат жеткілікті деп. Негізінде түпкі былай қазір зерттеп алса, қазіргі медицина ғалымдары айтып жатыр, негізі адам баласына 5 сағатта жеткілікті деп отыр. Біз пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалам егер ұйықтаған уақыттарына қарайтын болсаңыз, енді тіпті 5 сағатқа да жеткізе алмайсыз. Құптаннан кейін дереу жатқан, сосын кейін түннің ортасында тұрып намаз оқыған, одан кейін таң намазын оқыды, таң намазынан кейін жаңағы ана күн шығатын уақытын күтті. Көрдіңіз бе? Яғни уақыт өте аз пайғамбарда салсам. Сондықтан ең басты нәрсе, жаңа ағамыз айтқандай, сіз әр адам өзінің уақытын дұрыс жүйелеп алу керек. Мысалы кейбір, жаңа айтып кеттім ғой, кейбір мәселелер болады. Сізде қазір түнгі 12-ге дейін істейтін нәрсеңізді 11-ге дейін істеп, қалғанын таңғы уақытқа қалдырсаңыз ертерек тұрып. Тіпті жаңағы мына ертерек, мысалы таң намазынан бұрын 1 сағат бұрын тұрып ойлансаңыз сол нәрсеге,
миыңыз сергек болады. Жаңағы түнгі 12-де ойланғаныңыздан басқа бір ойлар келуі мүмкін. Одан да жақсы бір ойлар келуі мүмкін сол уақыттар. Үйткен сергексіз. Сондай бір жүйелеуге тырысуымыз керек өз уақытымызда. Немесе кейде балаларымызға, мәселен, кешкі уақытта үй жұмыстарына жәрдемдесуге бір шама келмей қалатын шығар мүмкін. Жұмыстан кеш келеміз деген секілді. Ал соны орын толтыратын бірде-бір нәрсе сәл ертерек тұрып, олар мектепке кетем дегенше қолға алып болса уақыт. Мүмкіндік болып жатса, түтенген деп айттық қой жаңа. Сондай бір нәрсе жасап қойса болады. Енді әркім өзінің несін жаңа уақытына қарай жүйелеу деген нәрсені қадағалау керек. Әрине өте аз ұйықтаса ол да зиян. Ол дұрыс айтылып жатыр. Бірақ жаңағы медицинаны жақсы қарайтын болсаңыз, негізі адам дағдыланса, адамды арабша инсан деп айтады. Инсан деген сөз мына әнеса юнусу деген сөзден шыққан. Оның мағынасы бейім деген сөз. Адам баласы өз бейім болып келген. Кез келген нәрсеге бейімделіп кете береді. Жақсыққа да бейім, жамандыққа да бейім, қиынға да бейім. Жақсы. Ана уақытты жүйелеуге де бейім. Сөзіңіз аузыңызда тағы бір сұрақ бар екен. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз. Алло, сәлеметсіздер ме? Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Алло. Аха, тыңдап отырмыз. Мысалы, мұсылманның бір күні бір күнге ұқсас дейді. Соны түсіндіріп бересіздер ме? Бір күні екінші күнге ұқсамау керек дейді ғой. Енді бұл жаңа пікірін толық жетсе алмады, бірақ осы хадис сұраған болу керек. Иә. Енді бір күн екінші күнге ұқсамау дегені сіздің бүгінгі жаңағы алған тәліміңіз, біліміңіз екінші күнге ұқсамау керек. Яғни екінші күнде сіз өз дініңіз жайында мына Құранда Алла Тағала бізге оқысын, Құрандың ішіндегі тәлімін үйренсін деп түсірген. Сол Құраннан бір аят болсаңыз да бір күн бір жаттап қойыңыз. Екінші күні тағы бір аят жаттап қойыңыз. Яғни бірінші күніңіз екінші күнге ұқсамас. Бұл бір жағынан. Екінші жағынан бүгін сіз егер бір жақсылық істеген болсаңыз, сол жақсылығыңыз сол жерде тоқтап қалмасын. Екінші күні сол жақсылығыңыз көбейсін. Жалғасын тапсын. Сондай мұсылманның өмірі әрдайым бірінші күн екінші күнге ұқсамайды дегені әрдайым күннен күнге жақсылыққа қарай өзгерісте болу керек деген сөз. Әрдайым өз өзін тәрбиеде ұстау керек деген мағына. Өте жақсы. Кімде кім өмір жасының ұзаруын қаласа, ризық несібесінің молаюын қаласа, туыстық байланысты үзбесін, күшейтсін дейді ғой. Осы мағынада хадис келеді. Сізге қойылатын сұрақ, жалпы таңертең ерте тұрып та, мәселен мен осындай туыстарым бар еді ғой. Мынау Атыраудағы мысалы, немесе жаңағы Қарағандыдағы бір туыстарыма хабарласамай қалдым, Тараздағы туыстарыма хабарласамай қалдым. Осыларға бүгін бір жоспар құрып қойшы, түсте бір звондап болса да қалын білейші. Тараздағы туысым ауруханаға жатқа бет, екінші туысым баласы өткенде оқуға түсіп еді деген сияқты бір жоспар жасап та болады ғой, аға. Дұрыс, әрине, мынау бәрін қазіргі таңда мысалға өйтіп жоспарламасаң, қазір бүйтіп алып кететін біздің нәрсе көп қой. Мысалы, қазір адамның бірінші жауы ол телефон. Ол телефонға кіргеннен кейін ішінде жаңағы WhatsApp-ы бар, басқасы бар. Адам оның ішінен шыға алмай қалады. Сондықтан әр нәрсені былай жүйелеп, әсіресе осы қарым-қатынасты жүйелеп, мен звондауым керек, жазуым керек, хабарласуым керек деп жасап отырсаңыз, нұр үстіне нұр болады. Қандай жағдай болған кезде де бұл таңертең адамға шынымен мына берекет уақыты, жақсылық уақыты, жақсы ойдың бәрі де таңертең келеді. Отырып алып, мысалы отырып кәдімгідей әңгімелесіп, мысалға мен ұлым студент, сол екеміз күнде таңертең отырады. Бүгін күнің қалай болады, не істейсің, қайда барасың, қалай жасаймыз. Балаңызға таңертең көңіл бөлесіз ғой. Бәрін сол таңертең отырып, екеміз жаңа кәдімгідей шай ішіп, әңгімелесіп, содан кейін барып, ал жақсы күніңіз сәтті өтсін деп, бір-бірімізге сәттілік тілеп, бүгін мен бата жасаймын, екінші күн ол бата жасайды, сөйтіп бата жасап тұрамыз. Өте жақсы. Ерте тұрған еркектің ырысы артық, ерте тұрған әйелдің бірі артық деп жатырмыз ғой. Осы мақалды да кішкене былай тарқатсақ. Енді жаңа айтып кеттік қой, жаңа таңғы уақыт бұл жаңа сахабалардың сөзінде бар, Ибн Аббастың сөзінде. Осы таң атқан уақытта Алла Тағала жер бетіне рызықты тарқатады дейді. Сондықтан жаңағы жер бетіне рызық тарқалғаннан кейін ер адам егер ертерек тұрып қамданса, жаңа мысалы кәсіпкер болса егер ол, әсіресе кәсіпкер адамға қатысты бұл нәрсе. Ертерек қамданып, ертерек жаңа мысалы егер ол саудагер болса мысалы, ертерек барып жаңа сол сауда орнына тұрып, ертерек соны қамданып бір әрекеттерін жасаса, оның рызығы, несібесі ол сағат 10-нан бастап сауда жасағанмен сағат 8-де бастап сауда жасағанның айырмашылығы аспан мен жердей болады. Сол үшін ырзығы, несібесі, ырзығы артық деп атқаны осылай біз түсінеміз. Өйткені сол арғашқы уақытта береке тарқалатын уақыт, рызық тарқалатын уақыт. Әйелдің бір сартық деген?
Енді әйел адамдарды білесіз ғой, ол тіршілік бітпейді ғой. Мысалға бағана сіз мықты мысал келтірдіңіз ғой, мысалға таңертең ерте тұрады, ауыл жерге барсаңыз сондай ғой мысалы. Тұрады, сиырды сауады, жаңағы бәрін, оның бәрін сататын сатып, тартатын тартып, кілегейін пісетін пісіп дейсіз ғой көбіге. Біз барған кезде мысалға менің жаңағы әйелімнің анасы жаңағы нан пісіріп үлгереді ғой. Мында бір таба нан деп қояды, бір нан дайын тұрған кезде ана кісіге бүйтіп қарайсың, ойлайсың қай уақытта бәрін үлгеріп жатыр деп. Сондықтан бұл енді қазіргі таңда да мысалы көбінесе былай біз кейбір нәрселерге былай немқұрайлық қылаймыз, бірақ бұның бәрі ата бабамыз баяғыда өзі дәлелдеп бәрін көрсетіп кеткен ғой. Мысалға жаңағы асыл дінімізде анау 1500 жыл бұрын айтылған нәрсенің бәрін қазір кәдімгідей ғылыми түрде анау математика физика деп сөйтіп дәлелдеп жатыр. Оны бәрі бұл тексеретін нәрсе емес. Бала кезде енді өзімізбен қатар балалармен ұйықтап жатып сонда тұрғанымызда атамыз сұрағаны бар еді, қаншада тұрыңдар деп. Біз енді ерте тұрдық деп мақтанып айтқымыз келіп, жетіде деп ек, ойбай түсте тұрыпсыңдар ау деген пікір бар еді. Сонда қарап алсаңыз осыдан қорытынды жасай беруге болады ғой. Енді тағы бір хабарласқан телекөрермен бар екен, тыңдайық. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам, сұрағыңыз? Сұрақ қойын деген, мысалы таң намазына тұрып жатырмыз қазір намазға, содан қайтадан жұмысым түсте басталады, мен содан қайтадан ұйықтауға бола ма? Жақсы, рахмет, өте жақсы сұрақ. Сол уақыт пайдаланып қалсам дейді ғой енді. Иә, боспын ғой дейді ғой. Жалпы негізі таң намазынан кейін мүлдем ұйықтауға болмайды, ол күнә болады деген ұғым жоқ шариғатта, ол күнә болып кетеді деген. Бұл жерде шариғатта мынандай нәрсе бар, рұқсат деген нәрсе бар. Одан кейін сол рұқсаттың ішінде болады, бірақ жақсы, жақсырақ деген нәрсе бар. Абзал. Абзал деген нәрсе. Абзалдырақ. Абзалдырақ деген нәрсе сол уақыттың берекетін пайдаланып қалу. Таңғы уақытын ұйықтамай пайдаланып қалу. Сол кезде жаңа айттық қой, пайғамбарымыз күн шыққанша жаңағы Алланы зікір етіп отыратын мешіттен шықпай. Алланы күн шыққанша зікір етіп отыратын дейді пайғамбарымыз. Осы уақыт өйткені берекенің уақыты, береке тарқалатын уақыт, рызық тарайтын уақыт. Мүмкіндік болса ұйықтамай, осы уақытта ұйықтамай өткізсе жақсырақ. Ал егер енді шынымен де мүмкіндік жоқ болса, шаршап тұрса, немесе жа қатты неғып тұрса, ол кісіге біз жаңағыдай сонда да өз өзіңді күштеп отыр деп айта алмаймыз. Әрине әр адам жаңа өзінің денсаулығына, өзінің жаңағыдай қал жағдайына да қараған дұрыс болады бұл жерде. Біз мысалға достарымыз бар, сол жаңағы анау бауырымыз айтқандай, мына түске қарай жұмыс істейтін, мысалға сменмен жұмыс істейтіндер, вақытымен жұмыс істейтіндер бар. Солар жаңа мысалға тұрады да таң намазын оқыды ма, таң намазынан кейін бір жарты сағат 40 минут уақыт. Сол уақытта өздерін жаңа бір жаңа білімін жоғарылатады, Құран аяттарын оқиды, жаңа Алланы зікір етеді, сөйтіп отырады да сол күн шыққан уақытқа кезде барып демалып, ешқандай жаңа не жоқ, проблема жоқ, демалып алады, содан кейін түсте тұрып жаңа жұмысына бара береді. Бағана өзіңіз бір үлкен мәселені көтеріп өттіңіз ғой. Қазіргі уақытта мына уақыттың тапшылығы дейміз, уақыт өте жылдам өтіп жатқан секілді көрінеді барлығымызға. Расында да жылдам өтіп жатыр. Осындай бір кездерде осы балаларымызға көңіл бөлетін мүмкіндік табылмай қалып жатады. Одан кейін тәрбиесіне көңіл бөлмей қалып жатамыз. Одан кейін ертең ол ұялы телефонға кіріп кетеді, әлеуметтік желілерге кіріп кетеді, сөйтіп бір қатерге ұрынуы мүмкін де. Сол үшін өзіңіздің әдісіңіз жақсы екен, таңертең балаңызбен әңгімелесіп жоспар құрып. Осы қоятын сұрағым, балаларымызда таңертең ерте тұруға қалай дағдыландыруға болады? Өз тәжірибеңізбен бөліссеңіз да. Енді ең біріншісі ынталандыру керек шығар мүмкін бірден керек. Жоқ, енді ең біріншісі бұл кешке таман жатқан уақытын қарау керек. Қазіргі мысалға бүйтіп қарасаңыз, біздің көп жастарымыз, тағы айтамын, бізде уақытылы жатылып, уақытылы тұратын адамдар көп. Біз енді көп жаңағы топырақ шашудан аулақпыз. Бірақ бір енді кейін кезде мынандай бір үрдіс пайда болды. Мысалға бағана бауырымыз айтады ғой, түнгі бірге дейін отырамын, кейбір кезде түнгі екіге дейін жүреді, үшке дейін жүреді, төртке дейін жүреді. Ол қайда жүр, ол кіммен жүр, не істеп жүр? Ол мысалға кейбір адамдар соған көңіл бөлмейді. Ол нағыз көңіл бөліп сұрайтын, білетін нәрсе. Егер де ол мысалға бір жерге барып құмар ойнап жүрген болса, мысалға қазір көп қой анау букмекерский дейді, басқа дейді, ол өте қиын мәселе. Ол бір мысалға бірден бір, мен сізге айтайын, былай емделмейтін дерттердің бірі. Сондықтан ең бірінші мәселе бұл баланың, жаңағы ер азаматтың, әсіресе жігіттердің қай уақытта жататын уақытына соған көңіл бөлу керек. Мысалға мен балама айттым ғой, студент қой, барады мысалға. Бұлар қазір неге екенін білмеймін, түнде барып мысалға жаңағы достарын құттықтайды, туған күні болса, басқа мәселелер бар, жиналыстар бар,
бірақ содан мен уақытын қай уақытта қайтып келетін уақытын белгілеп аламыз. Келет, келгеннен кейін жаңа тынығады, соны тыныққан таң намазда әрине ерте жатса оңай тұрады. Келем де балам уақыт болды тұр деймін, ат тұрады. Ал егер де аға жай келген уақыт болса отырамыз енді екеміз. Жата тұрайын мен. Тұр енді, сен батырсың ғой, сен жігітсің ғой деп ана кішкене бір намысына тиіп кетсем сол кезде сергек тұрады. Сондықтан осы біз басынан бастап айтып келеміз ғой, мысалы қандай болсын, қалай алған кезде де бұны ғалымдар баяғыда айтып кеткен, жасап кеткен бәрі. Бұл уақыттың жүйесі болу керек. Сіз мысалға міне бүгін ертең, мысалға ертең жексенбі күні сіз тойда отырсыз, бірақ білесіз дүйсенбі күні жұмысқа бару керек. Сонда сіз ана тойда отырып алып уақытыңызды жүйелеуіңіз керек. Мен сағат бірде қайтсам тойдан, ертең жұмыс болмайды, өйткені сіз күні бойы ұйықтап жүресіз. Ал егерде мен 12-де қайтсам кішкене сергек болып жүрмін деген, соған қарап мүмкіншілігімен қазір мысалға жаңа адамға сол той иесіне кешірім сұрап мен ертерек қайта берейін десеңіз, сіз ешкім ол жерде байлап тастамайды ғой. Сондықтан адам өзінің уақытына өзі, былай айтқан кезде мынау бізде енді біз оқыған кезде мына кәсіпкерлікті айтады, мына өз уақытыңды өзің жүйеле дейді. Өйткені сен уақытыңды жүйелемесең уақыт онда сені өзіне бағындырып қояды. Содан кейін әрқашан бүйтіп мына маңайыңызға қарасаңыз, бүгінгі бағдарламадан кейін де бүйтіп қарасаңыз, әркез бір кешігіп жүретін адамдар болады, әркез уақыт жетпейтін адамдар болады. Бір адам мысалға бес жерде жұмыс жасайды, бірақ оның бір жаңағы берекеті болмайды. Соның бәрін, жүйесін қарау керек. Бала шағаны қалай тәрбиелейміз деп жатырмыз ғой, таңертең ерте тұрғызуға. Осыған сіздің қосар пікіріңіз қандай? Жаңа ынталандыру тұрғысында мүмкін балаларды мүмкін ынталандыру керек шығар. Егер ертең ерте тұрсаң, жаңа саған осындай бір белсбетіңді беремін деген секілді. Енді баланың қызығы көп қой, басқа ойындары көп. Жалпы негізі баланың жалпы бүкіл уақыты күні бір нәрсемен шұғылданумен өту керек қой. Бос уақыт балаға негізі қалдырмау керек негізінде. Бала мысалы таңертең ерте тұрып сен мына нәрсені істеу керексің, әйтпесе анауың үлгермей қаласың, одан кейін анау нәрсе күтіп тұр, одан кейін мына нәрсе күтіп тұр деген сияқты. Баланың ойнайтын уақытының өзін, мысалы сен егер ерте тұрмасаң ойнайтын уақытың азаяды. Мен саған мысалы ертең мысалы жарты сағатқа ойнауға уақыт беремін деген сияқты. Солай баланың кейде өзінің жаңағы несінен де ана жауапкершілік деген нәрсені балаға сезіндіре білу керек біз. Яғни егер мен ерте тұрмасам, онда менің ана өз нәрсемнен айырылып қаламын. Сондықтан мен мынаған жауапкершілікпен қараймын деген, жауапкершілік деген сезімді балаға кішкентай кезден үйрете білуіміз керек. Бір бізде қазір жетпей жатқан нәрсе, бізде бар уайымымыз қазір менің балам қиналмасын, менің балам жоқылықты көрмесін деген не бар да, жанашырлық. Ол әрине енді ата ананың жанашырлығы, бірақ ол өмір әрдайым өмір бойы сіз ата анасы қасында жүрмейсіз ғой. Бала қиындықты міндетті түрде өмірден көреді. Сонда балаға кейбір кездері жаңағы ұйқы деген нәрсенің жаман нәрсе екенін көрсету керек. Оның жаңағы сосын кейін мына бала егер ер жетіп қалған бала болса, оның жаңағы зияны жайында түсіндіру. Үш арсыз бар дейді, тамақ арсыз, күлкі арсыз, ұйқы арсыз деп отыр. Бабаларымыздан енді сол нәрселерді біз түсіндірмесек балаларымызға, ол құр жаңағы. Сосын кейін ол екінші нәрсе, ата ана да оған үлгі ретінде бір тұлға болып тұру керек баланың алдында. Ол ата анасы егер өзі бірге қосылып ұйықтап жатса баламен, онда ол ешқандай нәтиже шықпайды ол жерден бізде. Сондықтан бірінші ата ана өзі бірінші өзінен бастау керек, одан кейін баласын бірге сүйреу керек, соны қасымша жаңағы тәлім өмірге деген дайындықты жүргізіп отыру керек. Сосын кейін жаңағы егер кемшіліктер кетіп жатса, мына жақтан жүйелеу деген нәрселерді қадағалап отыруымыз керек деп ойлаймын. Әкесі мен баласы жолда келе жатып, әкесі баласына айтады ғой, қарағым дұрыс жүр, тура жүр деп. Баласы әкесіне айтады, дейді, әке сіз тура жүрсеңіз мен сіздің басқан ізіңізден басамын ғой деп. Қандай жақсы мысал деймін да. Тағы бір телефон бар екен, тыңдап отырмыз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Таңертең таң намазыдан кейін бір сағат, бір жарым сағат уақыт бар, сол уақытта қаза намаз болмаса нәпіл намаздарды оқуға бола ма, соны білейін деп. Рахмет сұрағыңызға. Енді таң намазының парызын оқып болғаннан кейін күн шыққанға дейін ешқандай намаз оқылмайды. Пайғамбарымыздың риуаяттары бар, сахабалар айтады, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам таң намазының парызынан кейін белгілі бір намаздарды оқудан тыйған дейді. Сондықтан өйткені ол уақыт себептердің көп, сол себептердің бірі таң намазынан кейінгі уақытта күн шығады, күн шығып күнмен жарысып намаз оқылмайды. Күн шығып бара жатқан кезде намаз оқуға болмайды. Ол үш уақыт бар, жаңағы күн шығып бара жатқан кезде, күн тасып тұрғанда, күн батып бара жатқан кезде жарысып намаз оқуға болмайды. Пайғамбарымыз одан тыйым салған. Сондықтан күн шыққаннан кейін,
көтерілгеннен кейін біраз дұға уақыт деп айттық қой, сол дұға уақытына келгеннен кейін жаңағы сіздің қаза намаздарыңызды сол кезде өтесеңіз болады. Нәпіл намаздарыңыз, басқа намаздарыңызды. Өте жақсы. Жалпы біздің тікелей эфирлер енді жыл 12 ай көрерменге жол тартып тұрады ғой. Осы Рамазан кезінде имамдардан көп естейтін бір сөз бар еді. Қадыр түні келе жатыр Рамазанның ортасында. Ол қадыр түні ұйықтамау керек деген кезде кейде мынандай да бір түсінік бар екен. Әйтеуір ұйықтамай отырсаң болды деп та. Сериал көресің, басқа көресің, әйтеуір ұйықтамай отырсаң болды деп. Бірақ имамдарымыздың айтқысы келген нәрсе, оны құлшылықпен өткіз, дұғамен өткіз деген емеурмен айтады ғой енді. Бос уақыт болмау керек қой. Бос уақыт. Сол сияқты таңғы уақытта да әйтеуір ерте тұрып алып былай жүру деген емес шығар. Жоқ, жоқ. Қалай дұрыс пайдаланған? Мынау мысалға мен өзімнің жақсы досым бар. Осы Алматы облысында белгілі кәсіпкер. Жасылан деген азамат. Сол мысалға таң намазын оқиды. Таң намазын оқығаннан кейін кәдімгідей осы жаңағы Құран-ы Кәрімді алады, отырады, соны оқиды. Күніне кем дегенде 2 бет оқиды екен. Ол екі бет оқып біткенше жаңағы сол өз уақыты келеді. Таңғы уақытта жалпы талабат өмір салтында пайдалануға болады ғой. Иә. Жүгіруге мәселе. Иә, оны мысалға жаңағы жүгіріңіз, дене шынықтырыңыз. Мен мысалға жаңа айтырмын ғой, болмаса отырыңыз, жоспар жасаңыз. Басқа-басқа жасайтын нәрселер көп. Соның мысалға ең бір енді мысалға ең бір қайырлысы деп жаңа мен досымның өзіне жаңағы белгілеген нәрсе ол жаңағы Құран-ы Кәрім оқу. Ол кәдімгі Құран қарым оқып жаңа мен айтамын, сен мына түріңмен қари болып кететін шығарсың деп айтады. Құдай қаласа мен күнде өсіп оқи берсем жаңа мен айтамын, ұйқым қанбаған күндер қалай сезім? Жоқ, ол ұйқы қанбау деген ол тек қана жаңағы нәпсінің несі дейді да, ол нәпсінің ғана мәселесі, нәпсін қалау дейді ғой. Жалпы қазір айтамыз ғой, мына кітап оқылмай жатыр, кітаптың оқырманы азайып кетті. Бұрын жатып жастанып жатып талай кітап тауысатын едік, қазір ондай болмай қалды деп. Осы кітап оқуға уақыт таба бермейтініміз анық. Иә. Соның орнын толтыратын осы таңғы уақыт емес пе? Таңғы уақыт. Көркем әдебиет. Мына білім алушыларға таңғы уақыт өте пайдалы уақыт. Студенттерге. Білім алушы жаңа студенттер, жаңа бұл таңғы уақытта ол жаңа сергек болады, ол тез қабылдайды. Сондықтан мына кітаппен, жалпы негізі адам баласы кітаппен дос болмайынша, ол адам ешқашан рухани тұрғыда да, жалпы білім тұрғысында да ол өспейді. Кітаппен дос болмайынша. Кітаппен дос болып, кітапты оқымайынша, ол мына жаңа біздің қазір әлеуметтік желіде болып отқан нәрселер, бұл жүйелі түрде білім емес ол. Ол шашыраңқы бір мағлұмат қана болып тұрады. Шашыраңқы мағлұмат, ол бір жүйелі білім емес. Жүйелі білімді сіз ұстаздың алдында отырып, немесе жаңа кітаппен жұмыс істесеңіз, сол кезде ғана сізде бір жүйелі, бір бағыт, бір дұрыс бір білім болады. Сондықтан кітап деген нәрсені біз ешқашан ұмытпауымыз керек. Жаңағындай уақыттарды, жаңа егер бос болып жатсақ, жаңа айтқандай уақыты бар, басқа істейтін нәрсе жоқ болса, Алланы зікір етсін, немесе Алланың кітабын оқысын, жаңа айтқандай Құран оқысын, немесе өзінің жаңағыдай өзіне бір қызығатын бір тәлім, өзіне бір өміріне бір ғибратты болатын бір кітаптарды оқысын. Бұл уақыт сонда өз уақытын дұрыс пайдаланған болып есептелінеді. Сонда да жаңағы босманның бүгінгі күні екінші күніне ұқсамайды деген нәрсе тағы да осы жерде өзінің орнын алып кетеді. Иә, мысалы қарап отырсаңыздар, 10 ғасыр жырлай деген кітап бар, иә, қандай жақсы жырлар енген ішіне. Жүсіп баласағұн, өзіміздің қаншама бабаларымыздың, Бұқар жыраудың қаншама өлеңдері енген. Осыларды жаттауға да бір уақыт табуға болады емес пе? Қандай бәрін жаңағы нетіп отырса, біз бір кездерде бізде офиста мынандай жаңа не болды, мына өзіміздің сол азаматтармен келісіп алдық. Мысалы бізде былай не заңды түрде мысалы жұмысымыз сағат 9-да басталса, біз 8-де жиналатын болдық. Өйткені жаңа айттым ғой, мысалы біздің Алматының кептелісінен сол бір сағат уақытында кептелісте өткізгенше, одан да бір 15 минут артық ертерек шығып сөйтіп келіп, сонда келіп күнде бір тапсырма жаңа мысалы бір мақал мәтел, бір жақсы өлеңдер отырып жаңа бәріміз оқитынбыз. Сонда 4 жігіт жұмыс істейміз. Сол мысалы бірінші мен қайталаймын, содан кейін екінші жігіт қайталады, үшінші, төртінші. Сонда біз үшеуміз қайталаған соң төртінші жаттап алады. Сөйтіп жаңағы бәріміз, содан кейін жаңа жаттағанда да мынандай бір не. Содан кейін біз ана жұмыста көп, ол кезде біз көп презентация жасайтынбыз. Барып жаңағы мысалы компанияның мағлұматтарын беріп, басқа-басқа нәрселер жасаған кезде, сонда бәріміз сол жерде отырып дайындалатынбыз. Сонда бір сағат уақыттың ішінде біз кәдімгідей өз өзімізді жаңағы жігерлендіріп, анау ұялып сол кезде басында сөйлемей жүрген азаматтарымыз қазір кейбірде отырып сөйлеген кезде біздің өзімізді жаңалдыратын болды. Сондықтан мынандай адам баласы өзіне
бағана айттым ғой, мысалы еріншектікке салына бермей адам өзін әрқашанда былай бір жігерлендіріп өзін талпындырып, мына қазіргі таңда мысалға мына бүйтіп қарап отырсаңыз, кейбір жастарымыз сол мына дағдарыс қой анау қой таныс керек басқа нәрсе керек деп, жоқ сіз кәдімгідей жанып жұмыс істеп тұрсаңыз, сіздің сөзіңіз дұрыс болса, сіздің біліміңіз мықты болса, бұл біз мысалға келген кезде мынау адамның жүрген жүрісінен сөйлеген сөзінен мынау көз жанарына біліп отырамыз, о мынаны жұмысқа қай жерге қай салаға қойсаң да алып кетеді деп. Сондықтан бұның бәрі жаңағы бір болашақта бұл қазір нағыз сондай білімді мына мықты талпынысты адамдардың заманы болады. Бұл қазір мысалға көбісі ой айтады ғой, ой танысың болмаса анандай мынандай, жоқ ол заман өтті. Ендігі заман бұл білімділердің жаңағы іскерлердің заманы. Кітап оқитындардың уақыты ғой. Енді ана президентіміз айтты ғой, елбасымыз баяғыда оқушылармен кездескен кезде айтты, мына ноутбуктың алдында отырғандар кітап ұстағандардың қол астында жұмыс істейді деп айтқан. Соған келе жатырмыз. Рахмет. Жалпы таңғы уақытта әрбір адам өзіне есеп беретін бір уақыт қып сайлап қоя ала ма? Таңғы уақыттың бір бөлігін ғой. Мәселен ерте тұрды, бір 10 минутын өзіне есеп береді, кеше мен не істедім. Абай атамыз айтады ғой, күніне бір рет, айына бір рет, аптасына бір рет есепке тартыңдар, немесе күніне бір рет өз өздеріңді есепке тартыңдар дейді. Енді алла тағала құранда айтады ғой, жаңағыдай я айюхаллазина аману иттақуллаха валтанзур нафсу ма қаддамат лиғат ваттақуллах дейді. Ей иман еткендер, алланың алдында тақуа болыңдар, абай болып жүріңдер. Және әрбір жан иесі өзінің ертеңгі күніне не дайындағанына қарасын. Және тағы да алланың алдында абай болыңдар деп алла ескертеді. Осы алланың алдында абайлап, жаңағы аяғына нық басып, ойланып басып, жаңа тақуалықпен жүру үшін осы ортада жаңағы бізге есеп деген нәрсе жүру керек. Өз өзімізден есеп деген, жаңа өзіңіз айтқандай, ол таңғы уақытында да жасауға болады. Жалпы есеп деген нәрсе бізде ойлауымыз мүмкін бір істеп біткеннен кейін есеп. Кейбір есеп бір нәрсені істемесең бұрын да есеп жүргізеді. Алдын ала есеп те жасалады. Ол алдын ала жасалу есебі мысалы жаңағыдай, мен бүгін қандай амал істеймін, ол жақсы ма жаман ба, ол алла тағаланың шариғатына сай келе ма келмей ма, осыны ойланып, одан кейін егер ол шариғатқа сай келіп тұрса, жақсы амал болса, менің оны істеу деген ниетім қандай, ниетімді дұрыстап алайын, жаңағы біреудің алдында мақтаныш па, әлде біреу жаңа басқа бір мақсат па, мансап па деген сияқты. Таза алла үшін десе мұсылман адам содан кейін барып істейді дейді пайғамбар саса. Міне мұсылманның бойында осы іске бастамастан бұрын жаңағы өз өзін есепке алу деген нәрсе бар, және істі істеп біткеннен кейін де өз өзін есепке алу деген нәрсе бар. Мұсылманда осы нәрсе әрдайым күнде жүру керек. Сол кезде ол өзін қадағалап жүретін болады, сол кезде ол әр жаңағы өзінің бағытын дұрыс танып жүретін болады. Сондықтан жаңа өзіңіз айтқандай, таңғы уақытта есепке алуға пайдалану өте бір тиімді уақыт болып есептелінеді. Ол да бір пайда, үлкен бір пайдасының бірі. Сіз де солай есептейсіз бе? Иә, әрине. Мынау бағана айттық қой, мынау таңғы уақытта бір адам миы тынығып, мынау файлдың бәрі бос. Иә. Отырып бәрін қарап. Қазіргі тілмен айтқанда дейсіз. Иә, содан кейін отырып алып жаңағы кеше күн қалай болды, анау мынау артықтың бәрін, қазір не көп қазір ақпарат көп қой. Мағлұмат көп, артық мағлұмат көп. Флешканың бәрі толынып тұр. Кейбір адамдарды қарасаңыз, жаңағы келесі шыққан кезде кәдімгідей құлағынан түтін шығып келе жатады ғой. Өйткені ана түнімен жаңағы фейсбукта отырған, ютубты қараған, анау керегі бар керегі жоқ бәрі жанып тұр. Сондықтан соның бәрін тазалап отыру керек. Ол қандай жаңағы мысалға бұл жануар болсын, жаңағы тіпті мініп жүрген көлігіңіз болсын, қандай нәрсені алсаңыз да сөйтіп тазалап жаңағы қарап бүйтпей отырмасаңыз, ол үлкен жаңағы бір не болады. Ағамыз айтып кетті, адамның негізі мына қазір мына медицина дәлелдеп жатыр, адамның мына қабілеті белгілі бір мөлшерге дейін күндік бір қабілет қабылдайтын бір мөлшері бар екен. Бір күнде осынша мағлұмат қабылдау керек ол. Түсіндіңіз бе? Біз қазір сол нені ана телесериалмен, немесе жаңағындай ана ютубтағы неше түрлі видеолармен, немесе тағысын тағы сондай бір нәрселермен толып тастағаннан кейін кешкісін бір білім алайын десек, немесе таңертең бір білім алайын десек, анау жақсы кірмейді. Себеп толып тұр ғой. Толып тұр. Мына қазір сіз білесіз ба, бұрын мысалы мынандай нәрсе болған жоқ қой, жаңағы ютуб, жаңағы анау фейсбук деген нәрсе. Бізде мына бүкіл жоғары оқу орындарында міндетті түрде бір жаңағы пара дейміз ғой, бір пара сабақ 80 минут болатын. Қазір мына бүкіл университет 50 минут қылып тастады.
қазір бәріне 50 минут қоптасы. Еткені қазіргі адамдардың жа қабылдауы, ана мағлұмат өте көп, 80 минутқа шыдамайды. 50 минуттан кейін ана қабылдау қабілеті тоқтайды екен. Бітті. Соны қазір бүкіл университетте қазір сондай заң жасалған қазір. 50 минут лекция жүреді, болды. Одан асыруға болмайды. Азат десеңші. Иә. Өте жақсы. Қуаныш Қолғайып деген ақынның мынандай бір жақсы өлеңі бар екен. Жаратқан ықыласты жанды ұнатып, сыйлайды шын өмірде мәңгі бақыт. Ұйқыдан сауап артық мұсылманға ендеше тек көтпесін таңғы уақыт дейді. Осы ретте 90 ауыз сөзін тобықтай түйіні дейді. Біраз пікірді ортаға салдыңыздар. Таңғы уақытта қайтсек, өзіміздің пайдамызға қарай бұраламыз, пайдаланыламыз. Сіз бастап, Ерекен қостаса. Енді бірінші біз енді Аллаға және оның елшісі пайғамбарымыз Мұхаммедке салсам иман еткен мұсылмандарымыз ғой. Үміт болғаннан кейін біз пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям әрбір тілеген дұға тілегінің қабыл болатынына біз иман етеміз, сенеміз оған. Сондықтан пайғамбарымыз бір дұғасында айтқан екен: "Аллаһумма барик ли умматти фи букури хадид". Я Аллаһым, менің үмметімнің таңғы уақытына береке бер деп пайғамбарымыздан дұға қылған. Сондықтан пайғамбарымыз дұға қылған болса, ол дұға қабыл болатын дұға. Пайғамбардың дұғасы қабыл. Сондықтан таңғы уақытта береке бар. Енді ол мағына басқа уақытта да береке жоқ деген мағына емес, бірақ таңғы уақытының берекенің ерекшелігін біз бұл жерде жаңа осы хадистен ерекше екендігін түсінеміз. Сондықтан осы уақытты дұрыс пайдалануға көңіл бөлуіміз керек. Әр мұсылман адам жаңағы мына біз қазір мынау кикілжін тіршілікте кеттік қой, анау жетпейді, мынау жетпейді, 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 жетпейді мен кетіп қалдық. Материалдық жаққа көп көңіл бөлетін болдық. Өзіміздің рухани тәрбиемізді ұмытып кеттік. Біз жалпы кім біз, қайдан келдік, қайда баратырмыз деген нәрсені. Сондықтан оның бәрін ішкі жаңағы нәпсімізді, ішкі рухымызды тәрбиелейтін жаңағы Құранның тәсілін қолға алып, Құранды көбірек оқып, өз өзімізді тәрбиелеуге, тәрбиелеуді қолға алсақ, сонда біз жаңағы осы таңның уақыты болсын, басқа уақыттар болсын, әр ісімізді дұрыс пайдалануға, дұрыс сөз айтуға, жаңағы дұрыс әрекет жасауға тырысатын боламыз. Ең басты нәрсе бізге қазір көңіл бөлу керек нәрсе өзіміздің ішкі дүниеміз. Алла тағала Құранда айтқандай, жаңа валтанзур нафсу ма қаддамат лиғат, әрбір жан иесі ертеңгісі не дайындады, соған қарасын деп атла өз өзімізді есепке алуды алып берген. Сондықтан өз ішкі тәрбиемізді жаңағы қолға алуымыз керек. Қысқаша ғана. Былайда жалпы адам баласының бірден үш бөлігі жаңағы ұйқымен кетеді. Былайда былай кетеді. Сондықтан одан артық уақыт ұйқыға бөлу деген менің өзімше бұл енді менің ойымша бұл енді өте бір үлкен өзіңнің өміріңе, өзіңнің жаңағы болашағыңа қиянат. Сергек жүрек дегіңіз келеді ғой. Сергек жүрек, сергек жүрек. Әсіресе жастарымыз сергек жүріп, өйткені мына айтып тұрмын ғой, біздің мысалға елімізде жасайтын жұмыс көп. Қазақты көтеретін мына осы біздің жастарымыз ғой. Сондықтан сергек жүрсе, таң уақытында жаңағы тұрып жаттықсын, оқысын, жаңағы білімге талпынсын, іскерлікке талпынсын. Солай болса біздің еліміз өркендеп өседі. Елбасы да өміріміздің жартысы ұйқымен өтіп кетпесін деген жақсы. Елбасы да өзінің жолдауында айтып кеткен болатын, біз алдағы уақытта әлемдегі бәсекеге қабілетті 30 елдің қатарынан көрінуіміз керек деп ол үшін ерте тұруымыз керек. Ұйықтап жатсақ кіре алмаймыз. Рахмет. Құрметті телекөрермендер, осымен эфиріміз аяқталды. Бүгін эфирде қонақта болған дінтанушы магистр Бекболат Бердімұратұлы және кәсіпкер Ерген Қажымханұлы. Жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді уысыма, қолымда мезгілінен кеш сермедім деп сан ұрып қалмау үшін қазірден бастап ерте тұрып, жоспар құрып, барынша ризығымызды алып қалуға тырысайық. Еліміз қуатты, өміріміз шуақты болсын.